Ядасан, кітап туралы бекер сөз қозғаған жоқпыз, себебі бүгін кітапханашылар күні. Елде кітапхана ісі, ақпарат өңдеу және мұрағат ісі бойынша маман даярлайтын 12 жоғары оқу орны бар. Жыл сайын мемлекеттік білім беру тапсырысы артып келеді. Мәселен, 2024-2025 оқу жылында кітапхана ісі бойынша 150 грант бөлінген. Мұны кітапханашы мамандығына көрсетілген құрмет деп қарау керек. Жалпы елде 11995 кітапхана мен 25000-нан асам кітапханашы бар екен. Баға жетпес байлықтың бірі кітап, оны насихаттаушы кітапханашы. Ол оқырманның қызығушылығын қалыптастырып, сұранысын қанағаттандыратын маман иесі. Ұлттық академиялық кітапхана әке мен бала жанды кітап отбасымен бірге оқимыз жобасын қолға алған. Бұл уақыттың талабы, кітапханаға оқырман тартудың жолы дейді кітапханашы Клара Қолдабаева. Одан бөлек креатив клуб жандек сондай әжемнің етегісі деген жобаларымыз бар. Бұның бәрі біздің өскен ұрпаққа деген біздің ерекше қызметтерімізді ойлаймыз. Себебі балалар осы біздің іс-шараларымызға қатысу арқылы көптеген өздерінің жандегі білімдерін көрсетеді. Біздің басты мақсатымыз баланы сөйлету. Кітап оқитындар үшін барлық жағдай жасалған, тіпті кітапханаға келмей-ақ үйден оқу мүмкіндігі де қарастырылған. Мұны ұлттық академиялық кітапхананың қызметкері Алма Мүрсәлімова айтып берді. Қазіргі уақытта мынау жастардың кітап оқуға деген құштарлығын арттыру үшін, оқушылардың жаңа құштарын арттыру үшін бізде мынау ұлттық академиялық кітапханада Қазақ ұлттық кітапханасы деген біздің өзіміздің порталымыз бар. Ол порталда біз кітаптарды, құжаттарды мысалы өңдеп осы порталға саламыз. Ол порталдан кез келген адам үйде отырып, қария болсын, жаңағы жастар болсын, оқушылар болсын, кез келген осы кітап туралы мәліметті үйден қарап оқи алады. Мұның барлығы баланы жастан тәрбиелеу үшін қажет дейді кітапханашылар. Мамандар ойы озық заман көшінен қалғысы келмейтін әр адам кітапхана есігін жиі ашып тұру керек дегенді де айтты. Қазақстанда балаларға арналған 245, ал жасөспірімдердің 11 кітапханасы бар. Жалпы ел бойынша 11995 кітапхана болса, 25000-нан астам кітапханашы қызмет етеді. Асан Темір Қаршығұлы, Абдулхамит Бөлекбаев, 24 кезет.